керемет голдар соқты. Және допқа қазір Астана ойыншылары елі кетті және гол! Марсель Исламқолов! Гол машы жерден гол жіберіп алды. Үшінші гол керек еді Астанаға. Хижниченко дубль автор атанды. Қадырмен дағайын. Доп осы жерде қалай келіп қалғандығы түсініксіз. А, Иван Граф беріп жатқан пасы мінекей Ротариудың аяғынан табылыпты. Хижниченко негізі жай ғана соққы қолтығының астынан өтіп кетіпті. Қолтығының астына дым бүркіген екен. Бүгін Хижниченконың тепкені кіріп жатыр.